Ол тұрмыс құрғанда отбасылық бақыт мәңгіге берік сақталады деп ойлаған. Бастапқыда күйеуі әйелінің әр айтқанын екі етпей орындап, тату-тәтті өмір сүреді. Балалар өмірге келгеннен кейін Құдай қосқан қосағы күрт өзгерген. Арақ ішіп әйелін ұра бастайды. Қолына пышақ алып, қорқытқан кездер де болыпты. 3 баланың анасы осындай қоқан-лоқының бірінен кейін үйінен қашып кеткен. Өзімді жолдасым сыйлайтын, былай айтқанда жақсы көретін, енді қазіргі уақыттағысын қайдан. Бірақ 3 балалы болдық. Бірақ бұға дейін ұрыстық, таластық. Кейінгі кезде, осы алдағы жылы 2015 жылда, 2014 жылдарын бастап, ол маған кәдімгідей қол көтеретін болды, ұратын болды, үйден қуып жібереді. Көмекке зәру осындай жандарға Жамбыл облыстық дағдарыс орталығы ашылған. Мұнда көмек сұрап келгендерге әлеуметтік қызметтің 7 түрі ұсынылады. Тамағы тегін, дәрігерлер дене және жан жарасын жазады. Мамандар құжаттарды құнттауға да жәрдемдеседі. Бүгінде 130 адам дағдарыс орталығынан өтсе, оның ішінде 47-сі әйелдер, ал 79-ы жасөспірімдер. Биыл орталықтың жұмыс істегеніне 2 жылға жуықтады. Осы аралықта мұндағы қызметкерлер көптеген оқиғаның куәгерлері болып, біразына септігін тигізген. Отбасылық зорлық-зомбылық кез келген жанұяда орын алуы мүмкін. Білесіз бе, әйелдер ерлерінен таяқ жеп жүріп бізге қашып келетіндері де болды. Бір халатпен, бір тәпішкемен қыстың күні де келген. Үйдегі мәселені сыртқа шығармау керек деген тәрбиеміз тағы бар. Сондықтан көпшілігі тіс жармай шыдап өмір сүреді. Біз күйеуіне учаскелік полицияға шағымданған әйелдерді бірінші қабылдаймыз. Дағдарыс орталығының арқасында 25 жан үйіне қайта оралды. 13 әйел алимент алу үшін заңгерлерге өтініш білдірген. Бүгінде орталықта 19 адам тұрады. Оның 13-і жас жеткіншектер. Сенім телефоны тәулік бойы жұмыс істейді. 304 әйел жай ғана қоңырау шалу арқылы қызметкерлерден көмек алды. Алло, телефон доверия. Здравствуйте. Я вас слушаю. Осындай орны толмас өкінішті жағдайлардың алдын алу үшін дағдарыс орталығы жұмыс істейді. Ал әйелін ұрып соққан ерлер қауымы енді 1 жылға дейін қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болады. Жансая Айтбекқызы, Альфия Мингазова, 77 News.